Енді негізгі жаңалықтары, Павлодар қаласында салынып жатқан 4 қабатты элиталы тұрғын үй қирап, 3 адам зардап шекті. Наурыз айында ғана іргетасы қаланған құрылыс 3-ші қабатқа жеткенде ортасынан опырылып түсті. Зақымданған аумақ 60 шаршы метрді құрайды. Сағат кешкі 8-ге жақындап қалғанына қарамастан құрылыс алаңында жұмысшылар болған. Олардың 3-і түрлі жарақат алып, жедел жәрдеммен ауруханаға жеткізілді. Қазір оқиғаның себеп-салдары анықталып жатыр. Ал полиция болса, сотқа дейінгі тергеуді бастап кетті. Зардап шеккен 3 жұмысшы Өзбекстан азаматтары.